Қайырлы күн, эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейсов. Судың да сұрауы бар. Еліміздің бас қаласы Астанада су тапшылығы сезіле бастады. Шаһарда бой көтеріп жатқан зәулім үйлер саны артқан сайын тұрғындар су тапшылығына тап болуда. Астаналықтар соңғы 1-2 айда судан таршылық көріп жүр. Бастапқыда жексенбінің кеші болса, қысым азайып, артынан мүлдем тоқтап қалатын. Енді тіпті күні бойы сусыз отырып, түнде 1-2 сағатқа ғана берілгенін зарыға күтетін болдық деп даурықты қаладағы Роза тұрғын үй кешенінің тұрғындары. Міне туалет, міне. Ұятты болса айтайын, штрат алушынан да шелектерге суды алып кеп, ожаумен немесе ана жаңағындай. Міне тұр, міне көрсетейін бе мынаны. Міне мынандай, міне осындай мен үйтіп суына бер айтетік, жонамыз. Мына жерде вообще жоқ міне су атымен. Бұл елордадағы Роза тұрғын үй кешенінде орын алған жағдай. Астаналықтар қара суға зар болып отыр. Қарқынмен өсіп жатқан бас қалада су тапшылығы сезіле бастады. Астана жұрты соңғы 1-2 айдан бері судан таршылық көріп жатыр. Бастапқыда жексенбінің кеші болса, қысым азайып, артынан мүлдем тоқтап қалатын. Енді тіпті күні бойы сусыз отырып, түнде 1-2 сағатқа ғана берілетін суды зарыға күтетін болдық деп даурықты қаладағы Роза тұрғын үй кешенінің тұрғындары. Кір қоңымызды жуып, үйімізді тазалап үлгермейміз дейді олар. Екінші этажда тұрамыз, біздерге жай ағып келеді, амсал жоғары этаждарда вообще мүлдем жоқ болады. Ол кісілер кейде келіп түсіп, бізген келіп алып кетеді суды. Бүргінде 6 сағаттап, 7 сағаттап су болмай қалады. Ал үйде мысалы кішкентай балаларымыз бар, ауза шар істегіміз келеді. Бүргіні мен түнде тұрып, 2:30-ға шейін суды күтіп жаттым, кеп қалады деп шомылу үшін. Кірсене күні почти целый день болған жоқ. Одан кейін кеше таңертеңгісін болды, 1-2 сағаттай болды да қайтадан көшіріп тастады. А бүгін тағы да жоқ. Бұған дейін әкімдік су берілетін уақыттың кестесін жариялағанды. Астана су арнасы хабарламасына сәйкес таңғы 9:30-дан түскі 12-ге дейін судың қысымы бәсеңдейді. 12-ден 2-ге дейін қайта күшейеді. Әрі қарай тәулік бойы осылай алмасып отырады. Жауапты мекеме бұл жағдай алдағы жазға дейін жалғасады деп отыр. Алайда аталмыш үйдің тұрғындары су беру уақыты ең болмаса осы кестеге де сәйкес емес деп ашуланды. Біз халық өсіп жатыр, жан жақты үй өсіп жатыр, станция жетпей жатыр деген ол жауап емес. Өйткені біз жоғарыда отырғандар солардың бәрін шешу үшін отыр ғой, былай айтқанда. Айналдырып кеп жан жақты айна мектептің әңгімесін айтпай ақ қояйық. Қарапайым қара судың өзіне зар болып отырмыз ғой. Осы қалада бас қаламыз Астана деп, осы Қазақстанның ең басты қаласы деп отырмыз. Ең басты қаласында осындай проблема болып отырса, басқа қалаларда айтуға сөз жоқ деп ойлаймын енді. Елордада қара суға қол жеткізе алмай отырған бұл жалғыз үй емес. Мұндай шағымдар жаңадан салынған тұрғын үй кешендерінің біразында орын алған. Қошқарбаев 60 мекенжайындағы тұрғын үйде де ақпан айы бойы су болмай тұрғындар әбден әбігерге түскен. Шағым түскен соң жалпы кестеге сай су беріле бастап еді. Күні кеше жағдай тағы да қайталанды дейді олар. Салынғаннан кейін барлығы есеппен, мөлшермен салыну керек деп ойлаймын. Бұл үй өзі жаңағы әкімдіктен берілген үй, кезекте тұрып алынған. Көпшілігі бұл кезде өзінің тұратын адамдар, өйткені кезекпен тұрып, көп балалы, әлеуметтік статусқа байланысты алынған үй, әкімдіктен берілген үй. Ал әкімдік елордада жаңа сорғы сүзгі станциясы іске қосылады деп сендіріп отыр. Сарапшылардың айтуынша, жаңбырдан кейінгі саңырауға құсап қаптап салынып жатқан үйлерді сумен қамдуға қолданыстағы сорғы сүзгі станциясының қуаты жетпей жатыр. Жаңасы іске қосылғанмен мәселе толық шешілмейді. Сондықтан бастамашыл топ қалада жаңа ғимараттарды салуға мораторий жариялауды талап етті. Біз айттық, су жету мүмкін, бұл тапшылық жетпеуі мүмкін. Былай істейік. Мына жерде жер асты сулары бар. Өкімет айтатқан сол ғой, ақша жоқ дейді. Жаңа үйлер солып жатқан. Ген планға сәйкес келмегендер тоқтату. Оларды қазір жаңа проекттер бекітпеу. Ал Біріккен Ұлттар ұйымының биылғы су мәселесіне қатысты жиында жер бетіндегі әрбір төртінші адам таза ауыз суға қол жеткізе алмай отырғаны мәлім болды. Еуропаның өзінде 16 миллионға жуық адам әлі де ауыз суға зәру. Су тапшылығы, құрғақшылық болашақтағы ең негізгі проблемалар болатынын ғалымдар талайдан бері айтып келеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Ақыркек телеарнасы, Астанадан. 2020 жылдан бері 270 қазақстандық әскери қызметкер қаза тапты. Оның ішінде 2020 жылы 78 сарбаз,
96-сы 2021 жылы, 85 сарбаз 2022 жылы қаза болған. 2023 жылдың басынан бері 11 қорғаушымыз өмірден өтті. Сонымен қатар, жалпы өлім жітімнің 36% аурудан, 24% жол көлік оқиғасынан, 20% өз-өзіне қол жұмсау салдарынан болып отыр. Бұл жайында Сенаттың халықаралық істер және қорғаныс комитетінің отырысында бас әскери прокурордың бірінші орынбасары Мақсат Қазиев айтты. Әскерде өлім жітім неге көбейіп кетті? Бейбіт заманда әскерилердің қаза болуы үлкен сұрақ тудырады. Сенаторлардың алдына келіп есеп берген әскерилердің статистикасынан төбе шашын тік тұрады. Соңғы 3 жылда 270 қазақстандық әскери қаза тапқан. Оның 36% аурудан, 24% жол көлік оқиғасынан, ал 20% өз-өзіне қол жұмсау салдарынан көз жұмды. Ал ағымдағы жылы әскер қатарында жүрген 11 азамат қайтыс болды. Биылғы жылы осы 4 айдың ішінде 11 случай болды. Оның 11-дің 7-уі жарақаттануға байланысты, 4-уі науқастануға байланысты. 2 солдат қайтыс болды. Оның біреуі парашюттан секіру кезінде жылдың басында январь айында қайтыс болғанын сіз өздеріңізге мәлім. Екіншісі ол мидің онкологиялық науқастануына байланысты қайтыс болды. Сенаторлар өкініш көрі әскер азғындықтың ордасына айналды деп отыр. Тепсе темір үзетін жігіттердің әскерге барып отан алдында борышын өтеуге құлшынбай отырғаны осыдан. Қазір мынау әскер азғындықтың ордасына айналып кетсек артық болмас. Қой үстінде бос тұрған жұмыртқа қалаған бейбіт заманда қаншама қыршындай жастарымыз кетіп жатыр. Аман сау барып, аман емес қайтып жатқандар қаншама. Президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев арнайы осы әскери қызметкерлердің арасындағы жарғылық емес қатынастарды жоюға байланысты комиссия құрған болатын. Алайда ол комиссия менің ойымша нақты жемісті жұмыс атқармады. Қазақша айтқанда айдағандарыңыз бес ешкі, ысырықтарыңыз жер жарады. Қаншама жағдайлар қайталанып жатыр. Әскерилердің айтуынша сарбаздардың өз-өзіне қол салғандар арасында кейбір криминалдық сипаттағы әрекеттер бар. Оның ішінде әскерге дейін бір қатар келеңсіз жағдайға тап болғандар да бар. Кредитке батуы немесе туған туыстарымен ара қатынасы, махаббат мәселесі де жас жауынгердің өмірімен қоштасуына әсер етеді. Бұл жағдайда әскерде психологтардың жұмысын күшейту қажеттігі айтылды. Жиын барысында мәлім болғандай өткен жылы 130 мыңнан астам адам әскерге бару үшін медициналық тексерістен өткен. Оның 80% әскери қызметке жарамды деп танылса, қалған 20%, оның ішінде 15% әскерге мүлдем жарамсыз болса, 5% уақытша жарамсыз болған. Ал әскерде қылмысқа келсек, соңғы 10 жылда 5 мыңға жуық қылмыс тіркелген. Оның 28% қол жұмсау. Салдарынан 11%-ында адамдар қайтыс болған. Бұлар бойынша қылмыстық істер қозғалды, тергеу жүргізілді. Соңғы 3 жылға тоқталсақ, 9 осындай іс тіркеліп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Әлиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Қазақстан, Пәкістан мен Өзбекстаннан арзан бағада жемістер мен көкөністер сатып алатын болды. Ауғанстан жерінде жаңа сауда келісім шарттары жасалды. Бұл екі жақты экономикалық әріптестікті нығайтады деген сенім бар. Еске сала кетейік, бұған дейін Қазақстан Ауғанстанға әуе және теміржол арқылы гуманитарлық көмек жөнелткен болатын. Толығырақ сюжетте. Сауда және интеграция министрі бастаған делегация ауған жеріне аяқ басты. Екі ел арасында жүргізілген келіссөздердің мақсаты сауда байланысын нығайту, транзиттік әлеуетті пайдалана отырып, ел экономикасына инвестиция тарту. Барлық мәселелер Қазақ-ауған бизнес-форумында талқыланды. Қазір бірден бизнес-форум басталады. Қасымда келген тек бизнесмендер бүгін 18 Қазақстанның кәсіпкерлері, ұйымдары, ұн шығарады, трансформатор, басқа тауарларды. Қазір біздер осында Қазақстанның сауда үйін ашамыз, оның өкілін сон жариялаймыз бизнес-форумда. Содан кейін Ауғанстан үкіметінің өкілдерімен үлкен кең кездесу болады. Кездесуге Қазақстаннан 18 азық-түлік өнеркәсібі кәсіпорнының өкілдері қатысты. Жалпы екі ел арасындағы тауар айналымы 1 миллиард долларға жетіп отыр. Әрине, ол деген сауда экономикалық миссия. Қазіргі уақытта біздің сауда саттық қарым-қатынасымыз өте жақсы, 1 миллиард долларға жеттік. Оның ішінде көбісі Қазақстанның экспорты. Ұн, бидай, күнбағыс майы, металл бар ішінде. Әрине, оны да қазір уақытта мақсатымыз ұлғайтуға. Ең кемінде 3 миллиардқа жетуімізге қазір мүмкіншілігіміз бар Ауғанстанмен бірге. Сауда және интеграция министрлігінің тапсырмасына сәйкес Қазтрейд акционерлік қоғамы 3 елмен
мен бірлескен компания құру бағытында жұмыстанып жатыр. Өзбекстанда бір кәсіпорын қызметіне кірсе, Тәжікстан мен Пәкістан елдеріне тағы екі компания тіркеу сатысында. Бұл шаралардың барлығы сәуір және мамыр айларында бағаның шарықтауымен күрес мақсатында жүргізіліп жатыр. Өткен жылдың сәйкес кезеңінде пияз 1 килограмм үшін 250-300 теңге аралығында саудаланса, биыл Тәжікстаннан импортталатын өнімнің арқасында баға 160-200 теңге аралығында сақталмақ. Қазтрейд компаниясы басшысының айтуынша, импорттан бөлек экспорт мәселесі де жолға қойылмақ. Бұл мемлекеттерге де қазақстандық өнімді экспорттау жоспарларымыз бар. Біріншісі бұл Пәкістан. Пәкістанның қазір бидай және ұнға сұранысы өте көп. 5 миллион тоннаға жуық. Сол экспорттық контракты қазір біз әзірлеудеміз. Одан бөлек Өзбекстан мемлекеті бізден қазақстандық бидай, ұн, күнбағыс майы, қарақұмық, жасымық сияқты өнімдерге қызығушылығын білдірді. Бұл тарапта да біз экспорттық контракттарды дайындаудамыз. Ауғанстанда кездесу өткізген қазақстандық делегация құрғол бармай өздерімен бірге дәрі-дәрмек пен азық-түлік түріндегі гуманитарлық көмекті де жеткізді. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Ақтөбе облысында ауа райы қолайсыздық тудыруда. Аймақта қатты соққан жел мен қар аралас жаңбыр салдарынан 40 елді мекен жарықсыз қалды. Мәселен, Мәртөк ауданында 7 мыңға жуық тұрғын жарық көзінен ажырап қалған. Қазір электр қуатын беруші ішінара қайта қалпына келтірілуде. Ауыл тұрғындары жарыққа қашан толық қосылады? Айдос Мәлікұлы анықтап көрді. Ауа райының қолайсыздығы ауыл тұрғындарының мазасын кетірді. Электр желілерінде мұз қатуына байланысты облыстың 7 ауданының жарықпен жабдықтауда проблемалар туындады. Тек Мәртөк ауданының өзінде 20 елді мекен электр қуатынан ажыраған. Ауыл тұрғындарының үйлерінде суымен жабдықтауға арналған сорғылар мен жылыту қазандықтары істен шықты. Сондай-ақ аудан орталығында ұялы байланыс операторларының бірінің байланысы үзілді. Свечки включаем. Біз қолшамдарды пайдаланып отырмыз. Су жоқ болғандықтан оны да сатып алып отырмыз. Көшеде сынған ағаштар әлі жатыр. Ешкім тазартқанда жоқ. Қобда ауданының қосалқы станциясына қосылғаннан кейін мәртөктіктерге жарық беріле бастады. Бірақ барлығына қуат жетіспейді. Электр желілері қатты тозған. Сондықтан олар жүктемелерге төтеп бере алмайды, дейді мамандар. Резервтік күшті Ақбұлақ қосалқы станциясынан қамтамасыз ету жоспарлануда. Ол Ресеймен шекаралас аумақта орналасқан. Российская Федерация. Ресей аумағында жоғары вольтты 110 желісінде жөндеу жұмыстарын жүргізуде. Біздің тараптан барлық жөндеу жұмыстарын атқардық. Шекараға дейін бүлінген сымдар қалпына келтірілді. Енді Ақбұлақ қосалқы станциясының тарапынан қызмет көрсетуді күтеміз. Жалпы облыста 40 елді мекен электр қуатынсыз қалды. Мәртөк ауданынан және оған іргелес Қобда ауданынан басқа Хромтау, Әйтеке би, Ырғыз, Мұғалжар және Шалқар аудандарында электр қуатының апаттық жағдайда сөнуі орын алды. Электрмен жабдықтау жағдайы өңір басшысы Ерал Тожановтың жеке бақылауында. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Жаңаөзен қаласында авариялық құтқару жұмыстары аяқталып, шығын есептеліп жатыр. Жарылыс орнына жақын маңдағы көппәтерлі үйлерге газ беру уақытша тоқтатылды. Қазір мамандар осы бағыттағы газбен жабдықтау жүйесін тексеріп жатыр. Белгілі болған дерек бойынша дәл осы жерде газ реттеу пунктіне жер асты газ құбыры, ал одан тұтынушыларға жер үсті газ құбыры өтетіні анықталып отыр. Жарылыстан зардап шеккен 3 науқас жансақтау бөлімінде. Жағдай әлі де ауыр, дейді дәрігерлер. Оның біреуі Ақтау қаласындағы ауруханада жатыр. Кеше Жаңаөзендегі 2 науқасқа ота жасалды. Ал травматология бөліміндегі 3 адамның жағдайы тұрақты. Айта кетейік, кеше Жаңаөзенде тұрғын үйде газ жарылып, 4 адам қаза тапқан. 13 тұрғын түрлі дене жарақатын алды. Кеше екі операция болды. Бірінші операция по поводу кесарево сечения, по поводу отслойки плаценты болды. Сосын екінші операция по поводу жаңағы позвонокқа жазақын келген үшін. Екінші науқас 77 жылғы синдром длительного сдавления мен диагнозбен бізге түсті. Сол кісі қазір енді жағдайы, екеуінің де жағдайы өте қатаң. Екеуі де искусственная вентиляция легкіде жатыр. Орал қаласында ерекше қажеттіліктері бар балаларға арналған күн шуақ стационары жеке қолға өтуі мүмкін. Бүгінгі таңда мекеме 45 баланы қабылдап отыр. Оның ата-аналары мемлекеттік нысанның жеке басқаруға берілуіне қарсы. Олар қалалық әкімдік ғимаратына барып өз наразылықтарын білдірді. Толығырақ тілшіміз Айдана Каримова тарқатсын.
Қаладағы мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған жартылай стационар бөлімшесінің жеке қолға өтуіне қарсы ерекше қажеттіліктері бар балалардың ата-аналары қалалық әкімдікке келіп шағымданды. Стационардағы балалардың жалпы саны 45, кейбір балалардың орталық қызметін алып жүргеніне 10 жылдай уақыт болған. Осы кезең ішінде стационардың қызметкерлеріне ешқандай шағым болмаған. Балалар орталықтағы атмосфераға бейімделіп, өздері үшін көптеген мүмкіндіктер ашқан. Сәуір айының 5-ші күні біздің қолымызға қағаз берді, жабылады деген. Министерстводан солай келіп тұр, біздер ештеңе бітіре алмаймыз дейді. Акиматтағылар да, не, Сабезге де жаздық. Енді соған біздер жаптыруға ата-аналар қарсымыз. Тендер деген частный неде жауапкершілік жоқ. Сондықтан ең болмаса мүмкіндігі шектеулі балаларымызды жаңағы мемлекеттік мекемеде қалғанын қалаймыз. Әкімдікте жағдай туралы ешқандай түсініктеме берілмеді. Бұл ретте қалалық жұмыспен қамту бөлімінде стационарды жеке қолға беру пилоттық жоба шеңберінде жүзеге асырылатын мәлімдеді. Оған Қазақстанның 5 өңірі қатысады: Ақмола, Алматы, Қарағанды, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстары. Стационар барлық жағдаймен қамтамасыз етіледі, ал ең бастысы дәрігерлермен, яғни 8 сағаттық стационар медицина қызметкерлерінің, реаниматологтың, невропатологтың, балалар психотерапевтінің, педиатрдың болуын көздейді. Сондықтан министрлік аталмыш пилоттық жобаны бастау туралы шешім қабылдады. Стационарлардың жұмыс жүйесі жеке қолға ауысқанына қарамастан өзгеріссіз қалады деп сендірді жұмыспен қамту бөлімінің мамандары. Айдана Каримова, Виктор Прутков, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласы бойынша жыл басталғалы 258 алаяқтық тіркелген. Оның ішінде интернет алаяқтардың 123 қылмыстық әрекеті анықталған. Бүгінде осындай фактілердің алдын алу мақсатында республикалық антифраунд жедел профилактикалық іс-шарасы жүргізілуде. Жауапты орган 36 мектеп, 19 колледждегі жас буынға түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Орал қаласының аумағында қазіргі уақытта барлығы 258 алаяқтық қылмыстар тіркеліп, оның 84 аяқталып отыр. Ашылмауына байланысты 106 қылмыстық іс өндіріспен тоқтатылған болатын. Оның ішінде интернет алаяқтық саласында 123 қылмыс тіркеліп, оның 24-і өндіріспен аяқталды. Ашылмауына байланысты 23 қылмыстық іс қазіргі уақытта өндіріспен тоқтатылып отыр. Мемлекет атынан жас кәсіпкерлерге берілетін 2,5% несиені алу үшін өтінім тасталған болашақ бизнесмендер іріктелді. Олар қандай салада өз кәсіптерін қолға алмақ? Толығырақ тілшіміз Қаламқас Бейсенғалиқызы тарқатсын. Жастарға мемлекеттік шағын несие беру бағдарламасы бойынша 27 жас бизнесмен Батыс Қазақстан облысы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасында жобаларын қорғады. Бұл жобаға қатысушыларға қойылатын екі талап бар. Біріншісі жеке кәсіпкер ретінде тіркелу, екіншісі кепілдікке қойылатын мүліктерін болуы. Бұл бастамаға 21 мен 35 жас аралығындағы өзіндік тың идеялары бар жас бизнесмендер қатыса алады. Бизнес жобаларды қарастыру Қазақстанда комиссия құрамымен жүргізіліп жатыр. Комиссия құрамында бізде облыстық мәслихат депутаты, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, облыстық жастар мәселесі жөніндегі уәкілетті орган өкілі, жұмыспен қамту мәселесі жөніндегі уәкілетті орган өкілі, бизнес саланың өкілдері және де өңірлік кәсіпкерлік палатасының өкілдері комиссия құрамында бар. Комиссияның шешімі бүгін алдағы уақытта 3 күн ішінде белгілі болады. Естай Мұнбаевтың айтуынша, жас кәсіпкерлердің әлеуетін арттыру мақсатында қолға алынған бұл жоба жастарды белсенді түрде жұмысқа тартуды, жұмыссыздарды сапалы қызметкерлерге айналдыруды көздейді. Осы несиені алу үшін күндіз-түні өз идеясын дәптерге сызып, елім үшін қызмет етем деп келгендердің арасында 24 жастағы Әділхан Мұратұлы да бар. Біз оны сөзге тартып көрдік. Менің жобам денсаулықты сақтап, дұрыс тамақтануға арналған. Менің ұсынысым өтетін болса, сауда үйлері мен шағын маркеттерде халыққа қолжетімді бағада өнім болады. Бұны мен 4 айдан бері зерттеп, осы жобамның алға басуы үшін ізденіс үстінде келемін. Болашақта Батыс Қазақстан облысының бүкіл аймақтарын кейін уақыт өте келе барша Қазақстанға экспорттағым келеді. Қарызын төлей алмай қалған жағдайда қандай шара қолданасыздар деген тілшілердің сауалына Батыс Қазақстан облысы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарлама басқармасының басшысының орынбасары былай деп жауап берді. Қарызды төлемегеннен кейін 90 күн ішінде қарызды қайтару жұмыстары жүргізіледі. 90 күн ішінде азамат немесе қарызды қайтарады, немесе кепілге қойылған мүлік арқылы қарызды қайтару жұмыстары жүргізіледі.
Егер берілген көмекті уақытылы төлей алмай қалған жағдайда 90 күн ішінде мүлікті үкімет өз қолдарына қайтарып алатындықтарын ашық айтты. Бұрын осындай мемлекеттік бағдарламалармен қайтарымсыз ақша берілетін. Ал бұл несиенің ұтымды тұсы қарызын өтеу үшін тырысқан жас кәсіпкерлер қол қусырып қарап отыра алмайды. Қалымқас Бесенғалиқызы, Нұрлан Күнашев, Аймұрат Жағыпбаров, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәткеден келіп түскен ақпараттар легі осындай, осы және өзге де жаңалықтар легін www.tdk42.kz сайтынан немесе әлеуметтік желілерден біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.